Әлеметтік желіде бірнеше күннен бері қол аяғы байланған сарбаздың айналасындағыларға айғайлап қарсылық білдірген сарбаз Қызылорда облысының тумасы болып шықты. 18 жастағы жігіт әскери міндетін шекарашылар қатарында өтеп жүргеніне көп болмапты. Алайда азамат қазір Алматыда ем қабылдап жатыр. Даусы қырылдап, қасындағыларға қарсылық білдіріп жатқан әскери еймдегі жас жігіттің дәл осы жазбасы жұрттың жағасын ұстатты. Мұнда қол аяғына матап тастаған сарбаздың қасындағы адам кәлимасын қайталаған сайын жігіт қарсылығын үдетеді. Бірақ сонда да қасындағы басқа әскерилер оны жібермей ұстап отыр. Бұл сарбаздың осы секілді бірнеше видеосы қатар тарады. Ал жазбадағы жігіттің шекарашылар қатарында әскери борышын өтеп жүрген Қызылорда облысының тұрғыны екені белгілі болды. Алайда облыстағы жауапты басқармасындағылар сарбаздың бұл хәліне таң қалып отыр. Олар 18 жастағы жігіт әскерге бармай тұрып, медициналық комиссияның тексеруінен өткен дейді. Тіпті қауіпсіздік комитетіндегілер өзі жігітті тексеріп әскер қатарына алуға жарамды деп тапқан. Ал қорғаныс істер жөніндегі департамент бұл оқиға жайлы сұхбат бермеді. Ол сөйледі, біздің психологтар деп біздің департаменттен нормально. И өздерінің еще департамент, кем болды, ұлттық қауіпсіздік департаментінің психологына өтеді. Сосын не өтеді? Полиграфия өтеді. Одан анау мынадан өтпейді.